Билл Гейтс, Уоррен Баффет сияқты оңдаған жылдың ішінде миллиардтаған ақша тапқандар бар. Бірақ ондай деңгейге жету үшін сіз Гейтс сияқты компьютердің құлағында ойнайтын бағдарламашы, болмаса Баффет сияқты ақшадан ақша жасауды мектеп жасынан меңгерген білікті инвестор болуыңыз шарт. Өздеріңіз байқағандай, біреулер бірден байып кетіп жатса, екіншілер талай қиындықты бастан өткереді. Ал оның сыры неде? Біріншіден, жұмсаған қаражатыңызды есептеп жүріңіз. Өз бюджетіңді жоспарлау пайдалы іс. Табыс пен шығынды күнделікті жазып отыру арқылы ақшаның қайда жұмсалып отырғанын анық білуге болады. Екіншіден, банк карточкасын сирек қолданыңыз. Қазір адамдардың көбісі ыңғайлары сенімді болғандықтан банк картасымен есеп айырысуда жөн көреді. Бірақ ақшаны үнемдеуге қатысты жүргізілген зерттеулерге сүйенсек, банк картасын үнемі пайдаланатындар ай соңында өз шығындарын есепке алмай, жалақысын қайда жұмсалып кеткенін еске түсіре алмай дал болады екен. Себебі, кез келген жанға әмияндағы қағаз ақшадан гөрі көзге көрінбейтін цифрлармен қош айтысу жеңілірек. Үшіншіден, зиянды әдеттерден арылыңыз. Бұл тәсіл тек ақшаны үнемдеуге ғана емес, денсаулығыңызды жақсартуға да себеп болады. Аптасына, айына немесе жылына қанша қорап темекі тартатыныңызды және оған жұмсалатын ақшаны есептеп көріңіз. Осы зиянды әдеттен арылсаңыз, осынша ақша қалтаңызда қалар еді. Төртіншіден, ай сайынғы шығындар тізімінің алдыңғы қатарында тамақтан кейін бензин мен жолақы тұр. Жазда аптасына 2-3 рет көлікті үйге қалдырып, жұмысқа велосипедпен баруға болады. Денсаулыққа да, қоршаған ортаға да пайдалы. Жолға кететін қаражат үнемдейсіз. Ал қыста метро немесе қоғамдық көлікке отырыңыз. Бесіншіден, мейрамхана, дәмханалардан тамақтанғанша үйде тамақ пісіргенді әдетке айналдырған абзал. Себебі қызметкерлер түскі асты жақын маңдағы дәмхана, мейрамханадан ішіп, ай сайынғы жалақысының бір бөлігін соған қалдырады.